Assalamu alaikum, hürmetli Atıvı Telekanalının aziz tele tamaşa güyleri. Demek biz kasıbım kamalım kursetuğunun nöbettegi sanındamız. Her bir insan ışın bugünkü künde jol hareketi qağidalarına tek qana aydaushlar emes, belkim jolaushlar da boysunuu kerek haqqında bir qanşa waqiya hadiselerden de biz guası boluumuzga boladı. Albette jol hareketi qağidalarına boysungan her bir insan ömiri davamında da hem de baskalar ömirine de qaupsizlik tudurudun aldın alka bolar edi. Demek biz bu gaplerde ne üşün aytıp atırpız? Sebebi bugünkü kursetuumuzdun mimanı ısı jol hareketi qağidalar menen tikele şuguluşu Kanige menen söwbetlesemiz. Demek bizden uzaklaşpan kasıbım kamalım kursetuunun nöwbettegi sanı. Құрметті тамашашылар, біздер Тұрсынбай Өтемұраттың шаңырағында меймандамыз, һәм де біздер тамашалауды дәвам етіп, бұл кәсіп есіменен біргелікте осы кәсіптің қасырларын, һәм де бүгінгі күнде алып барып отырған қызметтерімен де біргелікте сәулетіміз тағында біліп алсаңыз болады. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Hoş geldiniz şağırağımızda. Rahmet köp. Albette, жоғарда айтып өткенімізде көрсетуімізге сіз меймансыз, үйіңізге біз меймамыз. Келін енді Тұрсынбай аға, телетамаша көрермізге өзіңізді таныстырып өтсеңіз. Мен Қарал Бастан Республикасы Ішкі істер министрлігі жамиетлік қауіпсіздік қызметі жол әрекеті қауіпсіздік басқармасының мәлімдеме топары инспекторымын. Әзір күнде сол лауазымда жұмыс алып бармақтамын. Қалай болып жатыр жұмыстар? Әлбетте, міне бүгінгі күнде біздер тікелей вазифамыз, қызмет вазифамыз Республикамыз аймағында жүз беріп жатқан жол транспорт хадиселерін алдын алу әрекет қауіпсіздігін тәмірлеу мақсатында бүгінгі күнде сол барлық мекеме қарқаныш өлкемдерде, мектептерде, мектепке жеген бөлінуші өлкемдерінде де сол үгіт насихат түсіндіру жұмысын алып бару. Яғни біздердің сол тікелей сол жолдарда әрекеттенгенде сол жол әрекет қағидаларын әмелету керектігі, сондай ақ әрбір әрекет қатынасшысының сол жолдарда қырағылығын асыру, оларды сол жол әрекет қағидасына әмелету бойынша үгіт насихат түсіндіру жұмысын алып барамыз. Міне бүгінгі күнде біздің Республикамыз аймағында жол транспорт хадиселері жүзеге асып бармақта, бұның сондай алдын алу мақсатында мінекей күндізгі һәм де түнгі рейдлер алып бармақта. Рейдлер жағынан тек қана мақсатымыз болса, бұл автотранспорт басқарушыларына бұларға жәрдем салу емес, тікелей автотранспорт басқарушыларының сергектілігін асыру, олар сол әрқандай жүз беру мүмкін болған жол транспорт хадиселерін алдын алу мақсатында алып барылады. Оған қарамастан мінекей сол жол рейдлер жағынан қарамастан Республикамыз аймағында спиртлішімдегі ішіп мәс алды басқарушылар, автотранспорт басқарушылар жүзеге көбірек ұшырамақта. Оның сол бұл әлбетте өз кезегінде ауырақ бойлы жол транспорт хадиселеріне алып келуі мүмкін. Сондай кездерде мінекей түнгі рейдлер алып бармақта Тиканнан. Тикана сондай ақ сол автотранспорт құралдарын қажетсіз басқару сонымен біргелікте мінекей жасөспірімдер тарапынан жасөспірімдер автотранспорт басқаруға да жүзеге көбірек ұшырамақта. Өз кезегінде жасөспірімдер хабарлаңыздар жол әрекет қағидаларын толық білмейді. Соның нәтижесінде мінекей жол транспорт хадиселері келіп шықпақта. Сондай ақ мінекей Нөкіс қаласы аймағында болса түнгі уақытта әрекетленгенде бүгін хабарымыз бар скутер деген мототранспортымыз бар. Кіріп келді сіздерге. Бұл әлбетте өз кезегінде оны үйіміздегі 5 жасар баладан бастап әмме әрекетлеп жатыр бұлар. Бұл өз кезегінде мінекей Нөкіс қаласының өзінде 18 жағдайда сол скутермен байланысты жол транспорт хадиселері жүз берген. Сондан болса мінекей 3 фарамыз қайтыс болған. Бұның келіп шығуының себебі де скутер басқарушылары сол түнгі уақытлары үстінде нұр қайтарушы жилеттердің кимеуі, сондай ақ басларында каскалардың кимеуі нәтижесінде сондай ауырақ бойлы жол транспорт хадиселері жүз бермекте. Міне бүгінгі күнде әзіргі уақытта сол 2025 1 марттан бастап скутерлерге яғни айдаушы куәлігін беру, сондай ақ скутерлерді тізімге алу, соның біргелікте скутерлерге мемлекеттік белгі беру енгізіліп жатыр. Бұл әлбетте 2025 1 марттан бастап күшке кіреді бұл қарар. Бұл қарар кірмеуінен алдын қазіргі уақытта тек қана скутер басқарушыларына тек қана үгіт насихат түсіндіру жұмыстары алып барылмақта. Әсіресе мінекей айтып өткенімізде жасөспірімдер тарапынан басқарулар, ата аналарын шақырып оларды ата аналарына сол скутерлерді басқармау керектігі түсіндірілмекте. Сондай скутердің өзінің басқару жас шекарасы бар, яғни сол 16 жастан бастап скутерді басқару етіп белгіленген. Мен сондан қарамастан мінекей сол ата аналар тарапынан сонымен оқушылар, мектеп оқушылары тарапынан жаңа бір қопал қағидаларға алып келмекте. Сондай ақ мінекей Республикамыз аймағында ауыр ауқымды жол транспорт хадисесі бар. Әлбетте күнде күн демей, түнде түн демейміз. Әлбетте қай жерде жол транспорт хадисесі жүз берсе сол орынға біз
тезлікпен барамыз. Оның жол трансляциясын келіп сол себептерін үйренеміз. Сол жерде біз өзімізде сол мәлімет қызметі инспекторлары бар, бірігіліп сол барып үйрену жұмыстарын алып барып, оны сол келешекте бұндай жол трансляциялар болдырмау мақсатында сол қалаба қор құралдарына жартып беру, мінекей жол трансляциялары ашынарлы әдістерін көрсетіп беру халыққа, содан жұмақ шығару керектігі. Сондай ақ мінекей әсіресе жолаушы тасымен шұғылданып жүрген такси басқарушылар тарапынан тезлікті, жоғары тезлікті басқару сол нәтижесінде мінекей автомобиль жолдарында адам өлімі байланысты жол трансляциялары көбейіп кеткен. Енді өзіңіз айтып отырсыз да, тек арна үгіт насихаттау жұмыстарыменен шұғылданамын деп. Мектеплерде болады, университеттерде болады, жоғары оқу орындарында. Негізі расында оның пайдасы бар ма? Мысалы, нәтижесі көріне ме сол үгіт насихаттау жұмыстарында? Себебі өздеріміз де көргенбіз мектеп дәуірлерінде де сондай сіз сияқты жұмысшылар келіп біздерге үгіт насихаттау жұмыстарын алып барған, бірақ дегенменен елі кешеген мемлекетімізде де өзіңіздің де хабарыңыз бар, жол қағидаларын бұзатұғылар да әсіресе сол жоғарыда айтып өткеніңіздей жас өспірімдер тарапынан қағида бұзушылықтар көп. Әлбетте, дұрыс айтасыз. Біз мінекей балалар бақшаларында, мектептерде сол бір оқушыға сол бір жол белгісін үйретсек, бізге үлкен күш соң өзі. Себебі сол оқушы сол бір жол белгіні білсе, ертең ол мәселен ата анасы менен мектепке баруы мүмкін. Сол кезде сол жол белгіні оның есінде қалып, бұл жол бойы мынандай жол белгі деп біздерге ғай қызметкерлер түсіндірді деп айтуымыз біз үлкен бақыт. Себебі мінекей әрбір жол белгісі, жол сызықтары, жол элементтеріндегі белгілердің бәрі сол әрбір оқушы, әрбір жасөспірім сол миына ұқтырып алса, сол жерден өтпейді. Мінекей өздеріміз куәсі болып отырмыз, яғни сол мектеп оқушыларын тек қана пиадалар жолынан өту керектігі, пиадалар жолына келген ақта бірден өтіп кетпеу керектігі, бірінші шепқа, кейін оңға қарауымыз керектігі бойынша түсіндіріп, соны мінекей әмілетті де көріп отырмыз өздеріміз. Құлақшым менен өтпеу керек. Әлбетте. Сондай ақ мінекей көпшілік жағдайларда мінекей мектеп оқушылары, жоғары оқу орындары, әсіресе жоғары оқу орындары студент жастар тарапынан сол пиадалар жолынан келген уақытында құлақшыннан, телефоннан әртүрлі әдебиет кітаптарын оқу жағдайлары жұда көп ұшырамақта. Өз кезегінде бұндай жағдайлар ұшыраған жағдайда бізде жол патрульдік қызмет инспекторлары бұларды көрсе, бұларға тікелей әкімшілік жауапкершілікті кодекстің 138 статьясымен әкімшілік баяндама рәсімін істеді оларға. Яғни әкімшілік баяндама рәсімін істеді, бірнеше мәрте оларға түсіндіріп ескерту жұмыстарын алып барамыз, оған қарамастан тәкрарын істеген сол бұқараларымызға, яғни жастарымызға әлбетте бұл жауапкершілік бар. Себебі сол жауапкершілікпен оның мақсатымыз жауапкершілікке тарту емес, бәрібір сол бір-екі мәрте оларға қайтадан әмілет бергеннің соңғы нәтижесі мінекей сондай бір гуасан болдық, сол университеттің жастары құлағында наушник болып, сол үйден өткен уақытында, яғни сол құлақшыннан әрекетінен өткен уақытында жол трансляциясын ұшыраған жағдайлар түзетілді. Міне сондай жағдайлар алдын алу мақсатында әр күні дерлік сол жол әрекеті қауіпсіздік басқармасы қызметкерлері сол мектеп мектепішінің бүлдіршіліктің алдыларында, сондай жоғары оқу орындарында таңғы азанғы һәмде түстік уақытларда әрекет қауіпсіздігін тәмінлеу мақсатында осы орындарда инспекторлар біріктірілген. Себебі мінекей сол уақытларда оқуға келеді һәмде әбеттік уақытлар оқудан қайтады. Сол уақытларда әрекет қауіпсіздігін толығымен тәмінлеу мақсатында осы орындарға Нүкіс қаласының өзі алып қарайтын болса, сол барлық пиадалар өту орындарында жол патрульдік қызмет инспекторлары бұл жерде әрекет қауіпсіздігін тәмінлеп тұрады. Сондай ақ мінекей көп тығыздық пайда ететін азанғы уақытлар мен һәмме жұмысқа шығады, кім оқуға, кімнің әр мәнзіліне бару үшін сол тығыздық пайда еткен орындарымыз бар, яғни сол Нүкіс қаласында Ташкент айланба деп қалтында Ташкент айланба деген жеріміз бар, сосын Кардар светофор деп айтады, сол жерлеріміз бар, сол жерлерде ең көп тығыздық пайда ететін орындарда жол патрульдік қызмет инспекторлары сол жерде тәртіпті сақтап тұрады, яғни әрекет қауіпсіздігін тәмінлейді сол орындарда. Жоғары айтқандай, сіз әлбетте біз мектеп оқушыларына сол бүгінгі күнде жол әрекет қауіпсіздігі басқармасының тарапынан әрбір мектептерге жол әрекет қанасын сілеп беріп жатырмыз. Яғни жол әрекет қанасы сол жерде сол мектептің өзінде жол әрекет қанасы шөлкемелестірілген. Бұл орында сол жол белгілерінің барлық элементтерін сол баннерлер арқылы беріп істетіліп қойыпты. Сондай ақ жол белгілерімен жиһазданған мектепте, сондай ақ ол мектепте телевизор, компьютер, проректор, сондай ақ сол жерде макет, яғни сол Нүкіс қаласы яғни Қарабастар республикасының макеті орнатылған, макеттерін қойып беріледі. Сол жерде біз әр күні жұма жол әрекеті үгіт насихат күнінде белгіленген сол күні барып біздер сол оқушыларға сол шөлкемелестірілген анаулы классымызда барып біздер сол оқушылардың бәріне сол жол әрекет қағидалары бойынша әрбір жолдың белгісі, жол элементтері бойынша түсіндіру жұмыстарын алып барамыз. Тікелей сол әрбір жол патрульдік қызмет инспекторлары сол махаллабай деп сіздер квадрат экранда біріктірілген инспекторлар әрбір махалла өзінің махалласында мектептерге барып сол жұма жол әрекеті үгіт насихат күні барлығы сол жол шөлкемелестіру жол әрекет қанасында үйрету жұмыстарын алып барады. Бүгінгі күнде сол 2024 жылы жыл дауамында, яғни сол жол әрекет қауіпсіздік басқармасы тарапынан сол 90 мектепке шейінгі бүлдіршіндер шөлкемелеріне жаңағыдай класстарды жиһазлау
белгиленген. Азыр бүгүнкү күн толугу менен бул белгилеп, чөкүрөсүп болду бул классларыбыз. Бул классларда сол бакча балаларына сол, яны сол кулемчебиз бар. Сол кулемчеде жол макети сызылган, яны сол жол макетте светофорлордун жайласуу, пиятлар жолакчылары, сол кайерде аракеттенүүбүз керек, сол белгилердин баары орнотулган. Сол жерде биздер сол бакча тарбиялоочулар менен бирге кетип, сол жол аракети кагыдасы боюнча жүрүүлөрүн алып барабыз. Жаңы өткөнбүз, жогору өткөнбүз, сол биздердин азыр күндө бакча балаларыбыз жолдорда ата-анасын бирге айтканда токтоп туруп дүйрөн өтпөөбүз керек. Бирге бизге кайлар айтты, биз сол пиятлар жолдон өтөбүз керек деген жагдайларда биз гуасы болуп атырбыз. Сондай ак мынакей 2024 жылдын ошо күнгө чейин 136 мектептерде жол аракет канасы шөлкөмлөштүрүлдү. Сол албетте бул сол баарлыгы сол мектеп окуучуларынын, сол бакча окуучуларынын, бакча тарбиялоочуларынын баарынын коопсуздугун таминдөө максатында өткөрүлүп аткан шөлкөмлөштүрүлүп аткан нерселер болуп эсептелет. Шөлкөмлөштүрүлгөн сол класстардын баары сол окуучулардын, балалардын сол коопсуздугун таминдөөгө арналган шөлкөмлөштүрүлгөн заттар болуп эсептелет. Бул 2026 жылга дейин бул республикабызда баардык 724 мектептердин баардыгында орнотуп жерлештирилген. Кудай кааласа сол 2026 жылга дейин баардык сол республикабыз аймагындагы баардык мектептерде жол аракет канасы толугу менен шөлкөмлөштүрүлүп болот. Ал мектеп окуучуларын толугу жерге апарып, сол жерде түшүндүрүп, үгүт насихат жумуштарын алып барып, алар жол аракет кагыдаларын амел өтүү керектиги боюнча толугу менен амелге асырылат. Сол айтып сурамакчы эдим, негизи куру айтылып калып атырбы, негизи расында эле мектептерде сөзү чөгүндөстүрүлүп атырбы деп. Бирок азыр кирип келген экен, э? Албетте. Жакшы экен. Бул 2022 жана 2026 жылдары дастуру эсептелет, дастурга кирген. Азыркы убакта 2022 жылдын өзүндө 102 мектеп, жылдан жылга азыр 2023 жылдын өзүндө жана 102 мектеп, азыр 2024 жылдын өзүндө болсо 136 мектеп. Эми баскыч баскыч келатырбыз. 2026 жылга дейин бул республикабызда 724 мектептердин баары толугу менен сол жол аракет каналына шөлкөмлөштүрүлөт бул баарында. Өткөн саныбызды 1 октябрь Устаздар күнүнө арнаган эдик. Энди ар бир кәсиптин да өзү негизи устазы, шагирди болот. Сиздин де устаздарыңыз хакында сөйлөсөк. Албетте, мен сол маалымдоо топар кызматы инспекторлук лавазымына келгенде, мен биринчи навбетте сол жердин бөлүм баштыгыбыз, яны сол Салават Калдыбек, Тимур Курбанбаев деген жигиттер болду. Ошолор мен биринчи сол жол аракет кагыдалары боюнча биз нелерден башлообуз керек? Жол дегенибиздин өзү эмне? Жол белгилерине элементтери онун боюнча сол алардан биринчи билим алганбыз, яны сол жигиттер бизге үйрөткөн устаздарыбыз. Сондан кийин мынакей Саламат Азизов деген устазыбыз болду. Батыр Кожанов устазларыбыз болуп, устазларыбыздан көплөгөн сол жол аракет кагыдалары боюнча сырсына атылып үйрөнгөнбүз. Сондон кийин азыркы күндө биздер мынакей сол устазларыбыздан үйрөнгөн нерселерибизди бүгүнкү күндө сол халыкка жеткизип болот. Яны сол өзүбүз интилип сол халык азыркы күндө сол жол транспорт эселер максатыбыз, негизги максатыбыз жол транспорт эселерин алдын алуу болуп эсепланат. Ушул күндө мынакей сол устазларыбызга рахмат айтаман. Сол устазларыбыз аркасында мынакей сол жол аракет коопсуздугунун азыркы күндө сол маалымдоо топарына иштеп, сол азыркы убакта сол халыкка сол жол аракет кагыдалары боюнча кеңден түшүнүү жумуштарын алып келатырбыз. Энди статистикаларга да бир токтолуп өтсөк, э? 23-24 жылдар аралыгында кандай болуп атырыпты? Жол кагыдаларын бузуу дарежеси түшүп атырбы, эки көтөрүлүп атырбы? Бүгүнкү күндө мынакей республикабыз аймагында кабарыбыз бар, автотранспорт алаарынын жөө көплөп көбөйүп атыптыр. Себеби мынакей жылдан жылга ар түрлүү өзгерип атыптыр. Ар түрлүү автотранспорттор кирип келип атыптыр. Сонун биргеликте мен карасаңыз, ар бир кожолукта бир автотранспорт алаары бар деп. Ооба, азыр көп. Сонун себепти мынакей бүгүнкү күндө Республикабыз аймагында аракет коопсуздугу, аракет жөө тыгыз көп. Сонун себепти мынакей 2024 жылдын 9 ай давамында 320 жол транспорт эселеси жүз берген. Яны өткөн жылга караганда өсүп кеткенбиз. Бунун өсүүнүн себеби сол автотранспорт башкаруучулары тарабынан жол аракет кагыдаларын амел этпөө, жолдун белгиленген жерине аракетленбөө натыйжесинде жүз берген. Сонун натыйжесинде болсо мынакей 65 фукарабыз кайтыш болгон. Албетте бул ачынарлык окуя. Себеби мынакей мындай жагдайларды сол болдурмоолору алдын алуу максатында мынакей республикабыз башчылары тарабынан радар курулмалары деген, яны сол кай жерде авария жол транспорт эселери өсүп кеткен орунларга сол жерлерге, яны сол тездик менен байланыш болгон жол транспорт эселерин алдын алуу максатында радар курулмалары орнотулмакта. Сондой ак мынакей биздин сол Республикабыз аймагында жайгашкан А380 Гүлзар Бухара Нүкүс Бүйнөк автомобиль жолу бар. Ошол автомобиль жолунда эң көп жол транспорт эселери жүрүп турду. Себеби бул жолдо сол Ташкент каласынан сондой ак мынакей өзүбүздүн чек аралас Казакстан Республикасынын Каракалпак поселкасы, ошол жакка аракеттенүү жөө көп.
сол жоғарыларда сол тезлікпен байланыс жолдарына сайтсыларым шуда көйіп депті. Сол тезлік нәтижесінде сол қарама-қарсы тарапқа шығып кетеді. Сондай-ақ мен кей жолдар тасымын шұғылданушы такси басқарушылар сол ұйқылмауына нәтижесінде ұйқылап жолда ұйқылап кетіп, жолдан сайтсыз ұшырап отқан жағдайлары. Сонымен бірге жоғарыда айтқан сияқты пиядалар әсіресе Нұқс қаласының өзінде пиядалармен байланыс жолдарына сайтсыз көйіп кеткен. Себебі пиядаларымыз мен кей жоғарыда айтқан жол әрекет қайдан әмелет бейді, жолдың белгіленген жерлерінен әрекетленбейді. Сондай-ақ мінекей жолдың темір тосқалардан секіріп өту жағдайлары көбейіп ұшырасып отырды. Соның нәтижесінде мінекей жол транзакциялары көбейіп кеткен. Сондай-ақ мінекей скутермен байланысты, жоғарыда айтқан скутермен байланысты жол транзакциялары асып баратыпты. Себебі скутершілеріміз қазір жолдың қалеген жерлерінен әрекетленеді. Бұл сол заңшылықта, яғни жол әмелдеу жол әрекет қағидаларына кіртілген өзгерістер болып жатыр, түсіндіріп отырмыз. Бәрі әмелдеу жол әрекет қағидасы әмелдеу нәтижесінде сондай жол транзакциялары жүздірмекте. Біз қайсы орында, республикамыздың қайсы орында сол жол транзакциясы жүз берсе, сол орынға жоғары айтқанымыздай, өзіміздің топарымыз бар, сол топарымызбен бірге барып, сол орынды үйрену, кім тараптан жол транзакциясы жүз бергенін анықтау, оның келіп шығу себебін бәрін үйреніп, соны тікелей сол ғалаба хабар құралы арқылы сол халыққа жеткіземіз. Көпшілік жағдайда қандай себеппенен қағида бұзу болады? Міне күні кеше өзі түнгі рейтлерден алып барып, түнгі рейтлер жағдайында текарынан 3 сағаттың өзінде 56 автотранспортқа жәрмеңдерін қойылды. Бұның дейлі көпшілігі автотранспортқа қажетсіз басқару. Сондай-ақ мінекей инспектордың заңдылығына бойсынбау. Инспектордың заңдылығына неге бойсынбайды? Инспектордың заңдылығына я айдаушылық куәлігі болмайды, я болмаса автотранспортқа тиесілі болған құжаттар болмайды. Сол себептен бойсынбау нәтижесінде. Оннан кейін мінекей сол үш автотранспорт басқарушысы спиртлі ішімдік мас алды автотранспортқа басқарып, яғни өзгелердің әрекетіне қауіп тудырып, өзгелердің өміріне қауіп тудырып әрекетленіп жүрген жағдайлар анықланды. Бұлар осы өз кезегінде жол патрульдік қызмет инспекторлар тарапынан тоқтатылып қалды, яғни қандай да бір жол транспорт хадисесін алынды. Бұларға да сол тиісті тәртіпте шаралар көрілді, автотранспорт құралдары уақытын сақтау жәрмеңдеріне қойылды. Біз сол дерлік әр күні рейтлажар алып барылады тикарынан, сол рейтлажар сол тикарынан сол қопал түрдегі қағидабұзушылықтар, яғни жол транспорт хадисесін шығарып келтіріп шығарушы қағидабұзушылықтар бойынша рейтлажар күшейтілген тәртіпте алып барылады. Сондай-ақ мінекей көпшілік жағдайларымызда автотранспорт құралдары басқарушылары тезлік, яғни сол тезлікке әмел етпейді. Яғни сол радар құрылмалары бар жерде ғана сол 200-300 метрдің аралықта тезлікті пәсейтетті, ал тезлік сол радар құрылмасынан өткеннен кейін болса, сол белгіленбеген тезлік сол тезлік жоғары тезлікте әрекеттен жағдайлар ұшырамақта. Көріп тұрғаныңыздай, өзіңізде бір социал тармақтарды бақылап барсаңыз, сол социал тармақтарда көпшілік өздерінің телефондарынан видео жүктеп, яғни сол социал тармақ тақырыптық жағдайларға ұшырап отырды. Бұларға өз кезегінде әлбетте шара бар екендігін біз ескертуіміз керек. Шара бар деп шығарып, бұнда шара бар. Әлбетте өз кезегінде ол тауылады, анықланады, қандай болған тиісті шара көріледі. Бізде де ең қазіргі күнде ең бір қопал қағдарлықтардың бірі бұл той сүйлерінің топар болып әрекетлену. Көпшілік әлбетте бір той болған жақсы елімізде, бірақ оның да той сүйлерінде өзінің белгіленген тәртіп қағидасы бар. Соларға әмел етіп әрекетленуіміз керек. Яғни той сүйлерінде 4 автотранспортынан артық зият әрекетлену бұл жауапкершілікке тартылады. Төртеуден артық болсын. Оған көпшілік жағдайларда оған бойсынбайды жасыларымыз. Қазіргі күнде қарасаңыз 15-20 машин қарасаңыз сондай машин әрекетленіп жатқан жағдайларды көресіз. Және басқа автотранспорт құралдарына жол берместен ғана әрекетленеді. Мінекей хабарыңыз болса жаз айларында Кегейлі районында той сейілде әртүрлі дрифтлер қылып автотранспорт құралдары бір бірімен соғылысып жол транспорт хадисесін келтіріп шығарған жағдайлар ұшырады. Бұларым өз кезегінде сол тиісті тәртіпте жаза шараларын алды. Бұл әлбетте бәрібір сол қандай да біз қағида бұзушылық істесек бәрібір оның жазасы бар екендігін ұмытпауымыз керек. Социал тармақ хақында гәп кетті. Жаңа жоғарыда айтып өттіңіз, елімізге самокатлар келіп жатырды жақын арада. Сол жаңа айтып өткендей социал тармақта Инстаграмда жазыпсың, көріп қалдым. Кім тұр сол самокатты сындырып тасылап кеткен? Бұл жағдай бойынша қандай шаралар болды, не болды? Әлбетте біз социал тармақ тарапынан бұл видеоматериалымыздан танып шықтық. Яғни сол бүгінгі күнде Нұрыс қаласының іскерлер тарапынан сол самокаттарды әкелу. Оларды сол әлбетте самокат енді ұзағымызды жақын қылады. Сонда велосипед сипатында пайдаланатын бұдан бір құралымыз. Яғни сол социал тармақтарда кімдер тарапынан сол сындырып кеткен жағдайы бақыланды. Бүгінгі күні сол қазіргі уақытта сол самокаттарға да яғни жол әрекеті қағидаларына әмел етпесе оларға да жаза шарасы тағайындалған. Яғни самокаттар сол жолдың шетінен пиядалар жолақшасынан жүру керектігі,
сонда жолдардан кесип тараптар үстүнө түсүп аракеттенүү керектиги, ондан соң наушниктен, яны кулакшынынан, телефондон пайдаланбоо керектиги. Булам сол Өзбекстан Республикасынын жол жакында кодексин 38 статьясы менен тартипке салынган, яны булам жарыйма салынады. Бүгүн күндө сол силер менен тарапынан бул алып келинген, силер менен сол өзлөрүн сол QR коду бар, сол код аркалуу бар башкаруучусу, мисалы мен өзүмөн барып башкаратын болсом, сол жерде телефон аркалуу эмесе амелге асырылат экен, телефондон QR кодун терсең, белгиленген мүнөткө анда саатка карап белгиленген мөлчөрдө акча чыгат экен. Сол акча аркалуу сиз төлөмүн төлөсөңүз башкаруу кетиги болот экен, бирок башкарганда сол башкарган убактыда биз силер менен өзү менен ушурастык, силер менен келесиз айтып жол аракет кайдан биринчи убакта амел этүү керек. Onun tümde hareket etmeye başladı. Tümde hareket etmiş, hareketlengen de bunun yani nur kaytarıcı elementleri bulur gerek bulur. Arnavul. Nur kaytarıcı elementleri bulur gerek. Solları tüsündürüp olarak sol bilgilengen, sol kağıda ameliyatı boyunca da gerekliliği boyunca da tüsündürüp alıp barıldı. Hazır günde Nöks Kalası'nda köpçülük oralarda sol samakat ben bayıldı. Samakatlar sol hareketlenmiş gönü guası bu atırmız. Bulağı da jenayetçi okarayt ötken bizi bulağı da şara bilgilengen. Yani sol jorak kağıdalan ameliyat besi. Сөп пиядалар жол аксасынан жүрмесе, булардын жоопкерчиликке тартылады. Келгенде машкалылардан узакласып дейбиз де, жол кагыдаларынын бузуучулардан узакласак, кәсип акында да аскандай сөйлөсөк, кәсибиңиздин мактанышы ретинде эмне нерселерди айта аласыз? Албетте, кәсибимиз ауыр. Сол адамда жетишип кетемиз, кечте кеч келемиз. Сабактары арасында налган убактыларыбыздан болады, кыйналып кеттик деген убактыларыбыздан болады, баарыбир сол жумушубуздан кубанабыз. Ушундай бир белиме погон тагып, ушундай бир жол аракет каалыпсыз кызматкер болгонумдан кубанычтымын. Себеби мынакей сол баарыбыз сол калк кызметиндемиз. Сол калктын мүшкүлүн жеңил кылуу. Сол жол аракетине байланыштуу болгон оо ар кандай режиссерлердин унамын шешүү. Себеби мынакей карала тарапынын көпчүлүгү мыражылар келеди. Сол мыражылар яны орунда шешүү болмаса, мүддөт алып мүддөт убактында шешүү. Себеби мынакей жогору айтып өткөнүбүздөй мектеп алдыларында сол окуучулардын коопсуздугунун максатында сол жасалма белгилерди орнотуу көпчүлүгү мыражылар болду. Сол мектептер алдында сосын ички көчөлөрүбүздө карала тарапынан сол автодан сага тез айдыйт деп менин көчөбүз асфальтланып эди. Ушундай жагдайлар карала мыражылар болгондо сол жол аракет коопсуздугу башкармасы башчылары менен үйрөнүш алып сол эле орунларга сол жасалма белгилерди орнотуп берүү жумуштары баары сол мыражылардын баары унамына шешилүү. Сол кезде адатте фукараларыбыздан патияларын алабыз, алгысларын алабыз, миннетташылык билдирүү сол убакта бир желкебизге үлкөн бир тау түшкөндөй болот. Жеңил тартабыз деген сөз, кубанып коебуз. Албетте кыйынчылыктын артынан баары бир жакшылык бар. Себеби кыйынчылык кыйналган убактыбызда сол фукаралардын бир ауыз рахмети биз үчүн үлкөн бир сова ретинде болот. Сондай-ак мынакей албетте сол өзүмдү журналистика кандай келген тамамдаганмын. Сол журналистика сол мээлимдин кызмети болгондон кийин тикелүү сол жумушум менен өзүм окуган касибим менен байланыштуу. Бул өз кезегинде сол калада коркорлордон чыгуубуз, яны сол газета журналдарда материалдар даярлообуз. Сол башчылар тарапынан материал, мындай материал даярлообуз керек десе, бүгүн сол тикелүү турдан туура касымыздагы сол секторлордон бири келипти. Сол окуя жерлерине барып ар кандай материалдарды даярлап, сол калктын мүрөжөтлөрүн унамлы шешүү болсо, калада коркорлорго берсек, биздердин сол бир күндөрдүн мүрөжөтү чечилсе, сонун бир үлкөн күч болот бизге. Сонун өзү биздердин мактанычыбыз. Албетте, биздердин мактанычыбыз. Албетте, пенсияңыз акында кабарыңыз бар, жогоруда өзүңүз айтып өттүңүз, күндү күндү эме, түндү түндү эме, себеби сиздерге тосаттан коңгуроолор келип калуу мүмкүн, шундай эмеспи? Албетте. Албетте, түнкү убактылар сол телефонубуз ар дайым кошулуп турат, себеби наубетчилик бөлүмүбүз тарапынан кандай жерде бир жол транспорт ушураган болуп калса, биринчи наубетте сол биздер башчылар менен биргеликте сол окуя жерине кетип, окуя жерине сол биргеликте барып кайтабыз. Мынакей бюджетибиз Төрткүл району, эң шеткі алыс аймактарыбыз бир жетибиз сол Коңурат району, Каракалпак поселкасы. Сол поселкаларда жол транспорт жүз берсе, тикелүү сол түнгү 3-4 карамастан сол туруп сол жол транспорт болгон окуя жерлерине кетебиз. Сондой ак мынакей көпчүлүк жагдайларда түнкү убакта инспекторлор тарапынан масалда автотранспорт башкаруучулар инспекторго бойсунбаган жагдайлар болду. Ар кандай жагдайда сол биздер жол патрул кызмети инспекторлорубуз сол биздерге сонун коңгуроо кылып мындай видеосъемка кылып, яны видео кылуубуз керек деген убактыларда сол убактыларда биз кыйналмастан сол туруп өзүбүздүн жумушубузду
Şimdi siz gelince ücretten sizin sol vakıa varın cildinde barb video yüklemeyi yaklamış. Kendinizle hakkında bir karga soramadım sebebi sonda tosattan kurallar bu opkagan gezi berberde jumus dep şangarakka sel etbar azla bu opkagan bu mümkün. Sonda şangdayda sizin özünüzün kolab katlaşmanız retinde kimlerde ayta alasız? Kalay bulada ham olardın kolab katlaşı. Yakı көбүнчө түшүнбөшүлүк жагдайлары болот. Албетте, коллоп-кватлайды. Мен анам бар, анам сол кай вакытта жумстан келген вакытында балам келдин бе, жумушка чыгып калсам, сол анамдын патиясын алып, түтүп жолго чыгып кетемиз, яны жумушка чыгып кетемиз. Анан бир сенеки өмүрлү жолдасым сол жумстан кай вакытта келсе, анын сол шайыпкатыбыз тайын турат. Сол шайыпкатын ишимизди кайтадан сол асыктык жумушка чыгып кетемиз. Albette demals vaqtlarımızın bolalı, demals vaqtlarımızda birinci növbədə bala tərbiyəsi ilə şoğullanırıq. Balalarımızla birlikdə so qıdırdı bulay-bulay sonra birlikdə miniki köpçülük yerlərdə so balalarıma özüm qolun oxatası bergəndə, yəni so birlikdə oxatası balalarımla birlikdə yürsəm so mən birlikdə balalarımla günün qaslarını təzələb, onu istəsək so onun özü bir ülken bir şarşaqda çıxaradı. So jumsdan keyin vaqtlarında so balalarım aldım. Şukurup şağıdı, yani son 3 bal 3 perzentim var. Ülken balamız Jaksın Murat o mektepte 2-nji klassta, 2-nji balam Yenazar bu 5 yazar. Mektepte şeyin birinci ülkemde tärbiye alanışısı. Ondan keyin Aydana degen kızım var. O kızım hazır vaqtta 2 yazar. So aldıma so kışantay kızım Aydana papa dep joğup çıkkanın özünde bir şaşağım söyrünün özüne çıkıp bär şaşağım çıkıp da söyrünün özüne. Üyge kelgenden keyin sol üydün özünün aşkalasın men üydün yani исмен калам, жумушту болса, үйгө келген жумушту унутабыз. Яны сол жумушка чыксак үйдө унутмыз керек, себеби ар бир өз ордунда бар. Биз бүгүнкү күндө сол өрсүлкөмүздө барлык аракет катнашчуларын сурап калар керек, сол жолдо аракетленгенде жол аракет кайрылганы амелет турунун. Ар бир жол белгиси амелет аракетленсе, биз сол өрсүлкөмүздө айманда ар кандай бир күйөл садислерин алынган болорду. Сол баш деп каралас, сол жол аракет кайрылганы амелет деп кыралыкта асырышын сурап калабыз. Рахмет көп көп сизге де көрсөтүүңүздүн мейманы болгону үчүн сиздин де жумуштарыңызда машакатланды мактанчылы деп айта алабыз. Ар дайым табыслар тилеп калабыз. Рахмет силерге де табыслар жумуштарыңызда. Турсунбай балам, ички иштер бөлүмүнө жумушка киргенден бери албетте биз ата-ананын колдоп-кватлоо менен болот, һәммә нерсе Турсунбай балам жумушту башлаганда қолдап қуатлап отырдық. Ата-ананың вазипасы һәмеше дуада ғой. Солардың жұмысында табыс тілеймін. Бала-шағасымен аман отырсын, балаларының алдында аман отырсын, жұмысында табыс болсын дайым. Бір машақатлы жұмыс ол жұмыс. Түннің бір уағында шақыр болып кетіп қалады, сол уақытта бала-шағасымен бірге сол тілек-тілеп отырамыз, дейді аман келгей жұмысында. Жұмысын аман кетіп тілеп отырамыз. Машақат болғанда беймезгіл жүреді да бұлар. Беймезгіл жүреді. Азанда кетіп кеште келеді, түннің бір уағында келетін уақытлары да болады. Сол уақытлары біздер жақсы күтіп аламыз бала шағасыменен бірге. Оның кейпиятына да қарап отырамыз келген уақытта әлбетте. Қолдап қуатлап отырамыз. Оқудың журналистика факультетін бітіреді ол. Сонан оның өзінің талапшылдығы күшті болды. Ауылда Шумана район кеткелер алып қалар жиында бұл паспан болып сіледі, әуелгі жұмысын сонынан басылады. Ондан кейін әстінестен районда сіледі, сол ішкісілер өлімінде. Ондан кейін сол Нөкіске көшіп келгенде, Нөкісте сілегенде байланысы, сол бала шағасы мен бәріміз бірге сөйге көшіп келдік. Ешқандай қарсылығым болған жоқ. Мемлекеттің жұмысында көнетін істеп, аянбай қызмет істеп жатырды. Өмірлік жолдасым, сізбенен тұрмыс құрған бізге бір 10 жыл болды. Hazır bu vaqtda so mashaqatli jumsda islevatir. So har bir jumsning o'zining mashaqati bo'ladi, qiyinchiligi bo'ladi. Bizlar so yenimiz bilan birgalikda umr yo'ldasini har doim qo'llab-quvvatlaymiz. Masalan, har kuni har turli ne de keladi, kul kayfiyatda, ashuvli kayfiyatda keladi, bir kuni quvonib keladi, lekin so'zda bizlar har doim uni shaxs kayfiyatni kutib olishga harakat etamiz. Енді көбінесе жұмыста болады, соның үшін енем менен біргелікті бала тәрбиесіне өзім шұғылданып жатырмыз. Бірақ дегенмен әкенің тәрбиесі бар, бірақ сол жұмыстан бос уақыты болғанша үйде
Балдар менен бирге шуланып аракет этеди. Балдар балдардын окууу менен шугулланады. Сурап жаплап өткөп сөйлөсүп, неге отурады ойнотуп дегендей. Өмүрлүк жолдошумуз колдоп кубатлайбыз шумсунда ар дайым. Айтып өткенимдей, һәр бер инсан жол хәрәкәте кагыйдаларына әмел кылса, бәлкем тек үзенең өмірне емес, жағаларының атрапындағылардың да өмірне бипарк булмағанлыгын белдереді. Солай екен, бәршеңізді мейманымыз айтып өткенімдей де, жол хәрәкәте кагыйдаларына әмел кылуыңызды сұранып қаламыз. Сіздер менен бірге болған басшыңыз мен Жұлдыз Қиясова едім. Кейінгі саларда көрсекше, хош сау, саламат болыңыз.